Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай, суырда аудармашы Жангүл Жүнісова. Алдымен бүгінгі күннің басы жаңалықтарына тоқталайық. Шығыс Қазақстан облысында жер заңнамасын бұзудың 72 фактісі анықталды. Бүгінгі күні жалпы ауданы 41 гектар болатын 61 жер учаскесі қайтарылды. Өскемен мен Семей қалаларының теміржол вокзалдарында ашық қосымшасы іске қосылады. Жолаушылар вокзалға келмес бұрын статусын тексеріп алуы қажет. Қаламызда тұрмыс жедел алдын алу шарасы өтті. Оның аясында тіркеуде тұрған 504 азамат тексеріліп, 15 адам есепке алынды. Бүгін таңертең семейліктер жұмысқа уақытында жете алмады. Аялдамаларда автобустарды ұзақ күткен тұрғындар такси қызметіне жүгінуге мәжбүр болды. Оған Семей бас автобус паркінің қоғамдық көліктерінің желіге шықпау себеп. Кәсіпорын өкілдерінің түсіндіруінше, олар осылайша қоғам мен мемлекеттік органдардың назарын тасымалдаушылардың мәселесіне аударғысы келген. Мекеме ғимаратының жанына жиналған жүргізушілердің айтуынша, оларға жалақы уақытында төленгенімен зейнетақы мен басқа да әлеуметтік аударымдар жоқ. Біздің требовать етіп отырғанымыз қазір бірінші пенсионный фонд, екінші субсидия. Машиналарының қазір шашылады скоро. Үшінші, ана паркты вообще шығармау керек. Потому что ол неден өтпеген? Заңсыз. Ол списанияға кеткен автобустар болған. Айта кету керек, жергілікті әкімдік өкілдерімен тілдескеннен кейін жүргізушілер желіге шықты. Түстен кейін белсенділермен облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Баяхметов кездесті. Кездесуде айтылғандай, Семей бас мекемесінің қарыздары қомақты болғандықтан бірқатар мәселелерді, оның ішінде субсидиялауды шешу әлі де мүмкін емес. Таяу күндері даулы мәселеге қатысты сот процесі өтеді. Нәтижесінде автобус паркіндегі жағдай айқындала түседі деп күтілуде. Облыс әкімінің орынбасары қызметкерлерге әлеуметтік аударымдар мәселесінде сот арқылы шешуге кеңес берді. Мәселені шешудің өркениетті әдістері бар. Міндетті медициналық сақтандыру, зейнетақы жарналары және басқалары жөнінде сотқа жүгінуге болады. Оған толық құқықтарыңыз бар, бірақ автобустарды тоқтату дұрыс емес. Сіз мұнда жасалған еңбек шарты негізінде жұмыс жасайсыз. Оған сәйкес сіз сотқа жүгіне аласыз. Бұл жағдайда екі тарапта тиісті шараларды қолданады. Облыс әкімі Даниал Ахметовтың басшылығымен әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасын тұрақтандыру бойынша кеңейтілген аппарат кеңес өтті. Қабылданып жатқан шаралар туралы ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармаларының басшылары Владимир Гайламазян мен Ернар Мұстафин жеткізді. Сондай-ақ қалалар мен аудандардың әкімдері де ақпарат берді. Жыл басынан бері Шығыс Қазақстан облысында жеміс көкөніс өнімдері, күнбағыс майы, қант, сүт өнімдері бағасының өскені байқалды. Баға өткен жылғы өнімнің азаюына коммуналдық қызметтер тарифінің сондай-ақ Ресей Федерациясынан келетін жанар жағармай мен қаптама материалдар бағасының көтерілуіне байланысты өскен. Бүгінгі күні Ертіс акционерлік қоғамы арқылы бағаның өсуін тежеу шаралары аясында сүт жұмсақ қаптамадағы айран мен ірімшік, күнбағыс майы, қант, макарон, жұмыртқа және тұз бағаларын тұрақтандыру үшін кәсіпорындарға 200 миллион теңге қарыз берілген. Сонымен қатар 500 миллион теңге қарыз картоп, сәбіз, пияз, қырыққабат бағаларын тұрақтандыру үшін агрофирмаға берілген. Бұл жұмыстар ағымдағы жылдың қараша айынан бастап 2022 жылдың мамыр айына дейін іске асырылатын болады. Тауарлардың жетіспеушілігі мен бағаның өсуі мүмкіндігін болдырмау үшін өңірдің тұрақтандыру қорына 2,12 мың тонна бірінші сұрыпты бидай ұны, 408 тонна күріш, 204 тонна қарақұмық жармасы, 2,14 мың тонна картоп, 1,13 мың тонна қырыққабат, 800 тонна сәбіз және 1,12 мың тонна пияз сатып алынған. Қарағайлы мөлтек ауданы қарқынды дамып, аумағы ұлғайып келеді. Көпқабатты үйлер мен мәдени нысандардың құрылысы белсенді жүргізіліп, инфрақұрылымы дамуда. Сондай-ақ алдағы жылдары осы ауданда тағы бірнеше балабақша, мектеп, жоғары оқу орнының жатақханасы мен 150 орындық оңалту орталығын салу жоспарланып отыр. Жедел қарқынмен көркейіп келе жатқан Қарағайлы мөлтек ауданы бүгінде көпшіліктің аузында. Сәулеті жарасқан көпқабатты тұрғын үйлер алыстан көз тартады. Жаңа ауданның көркін келтіріп тұрғанда сол ғимараттар бүгінгі күні 26 тұрғын үй салынып пайдалануға берілді. Бұл шамамен 2000 пәтер. Тұрғын үйдің құрылысы әлі де белсенді жалғасуда.
әр аулада ойын алаңдары мен қажетті шағын сәулет мүсіндері бар. Биыл тағы бір жалдамалы және 14 ипотекалық үй пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Қазіргі уақытта 32 тұрғын үй құрылыс жүргізілуде, бұл 173 мың шаршы метр, 2200 пәтер. Биылғы жылы сол аталған 32 тұрғын үйдің 15 тұрғын үйді аяқтау жоспарлануда. Әзірге біз 2020-2025 жылдарға жоспар жасалған болатын, біз сол жоспар аясында 130-ға жуық тұрғын үй осы 2020-2025 жылдар аралығында құрылысын аяқтау жоспарда әзірге 2025 жылға дейін. Қазір ауданда 320 орынға шақталған балабақша мен президенттік мектеп бар. Алдағы жылдары тағы бірнеше балабақша мен орта білім беретін мектептер, жатақханалар құрылысы, 150 орындық оңалту орталығы мен ірі сауда нысанының құрылысы жоспарлануда. Арена көп салалы мәдени спорт кешені мен саябақ аймағы қазірдің өзінде тұрғындардың сүйікті демалыс орнына айналған. Отбасымызбен жиі осында серуендеуге келеміз. Қаламызда осындай көрікті жерлердің ашылғанына өте қуаныштымыз. Бұл жерде енді именно осы арена алаңы өте барлық жағдай жасалған. Спортпен де шұғылдануға болады. Балаларымыз жаңағы ролик великтерін тебеді. Фонтан да бір жаныңды тыныштатып, сондай бір жақсы әсер алып, жақсы демалып қайтамыз. Біздің семей қаламызды одан сайын көркейтіп, әрлендіріп, осы фонтандар әдемі, өлеңдер шығады, түрлі түсті. Сонымен қатар, бұл жерде болашақ бар деп ойлаймын. Кезекте тұрған азаматтарға арналған тұрғын үй құрылысы бірнеше жылдан бері тоқтап қалғандықтан олардың қатары көбейді. Жаңа ауданның құрылысы басталғалы бері көпшіліктің жеке баспана алуға деген үміті оянды. Қазірдің өзінде олардың кейбірі арман болған баспанаға қоныстанып үлгерді. Солардың бірі Ризагүл Қапасова. Пәтерге ие болмас бұрын ол 25 жыл кезекте тұрған. Аялдама үйдің жанында автобустар қасымыздан тоқтайды, бәрін ғайлы. Үйіміздің жанында балабақша, мектеп бар, міне жаңа үйлер салынып жатыр. Бұдан да жақсы болады деп естіп жатырмыз, бұл аудан әлі де көркейеді. Өткен жылы жаңа шағын ауданның негізгі және кірме жолдары мен квартал ішілік жолдардың құрылысы аяқталды. Заманауи аялдама павильондары қойылып, жарықтандырылды. Жол қоршаулары жасалды, төсеме тас қойылды. Дренаж және нөсерлі кәріз жүйесі орнатылып, арбат пайда болды. Қарағайлы біздің көз алдымызда көркейіп келеді. Біз оған қуаныштымыз, дейді Мөлтек аудан тұрғындары. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазез, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы. 2023 жылдан бастап Қазақстанда медицина қызметкерлерін қаржылық және құқықтық қорғау жүйесі енгізіледі. Бұл туралы медицина қызметкерлерімен кездесу барысында Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Ералы Тоғжанов мәлім етті деп хабарлайды Қазақпарат. Ералы Тоғжановтың айтуынша, медицина қызметкерлерінің еңбекақысы кезең-кезеңімен көтеріліп келеді. Биыл 247 мың медицина қызметкерінің айлығы өскен. Оның ішінде 74 мың дәрігерге 30%, 173 мың орта медицина қызметкерлеріне 25% айлық қосылды. 2023 жылға қарай дәрігерлердің жалақысы экономикадағы орташа жалақыдан 2,5 есе жоғары, немесе шамамен 560 мың теңге болады. Ал орташа медицина қызметкерлерінің жалақысы 210 мың теңгеге жетпек. Сондай-ақ вице-премьер мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша 2023 жылдан бастап медицина қызметкерлерін қаржылық және құқықтық қорғау жүйесі енгізілетінін атады. 21 маусымнан бастап Өскемен қаласының және 1 шілдеден бастап Семейдің теміржол вокзалдарында ашық қосымшасы іске қосылады деп хабарлайды Алтай Ньюс. Жолаушылар немесе қала қонақтары вокзалға кірген кезде ашық мобильді қосымшасы арқылы QR-кодты сканерлеу қажет. Аталмыш қосымша болмаған жағдайда жеке сәйкестендіру нөмірін көрсету арқылы кіре алады. Шетелдік азаматтардың мәртебесі төлқұжат нөмірі бойынша тексерілетін болады. Ал 18 жасқа толмаған жасөспірімдер тексеруден өтпейді. Қосымша қызыл немесе сары мәртебесін көрсеткен жағдайда жолаушылар вокзалға кіре алмайды. Сондықтан да Қазақстан Республикасының темір жолы баспасөз қызметі 3w.ashiq.kz сайтындағы QR-код арқылы статусты алдын ала тексеріп алуды ұсынады. Себебі жолаушыға вокзалға кіруге рұқсат берілмесе, пайдаланылмаған жол жүру билетін қайтару үшін кассаға да кіре алмайды.
Семейде жазғы мектептер жұмыс жасауда. Балаларды онлайн оқыту кезінде кеткен олқылықтарды түзету мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстар маусымның 19-ына дейін жалғаспақ. Арнамыздың түсірілім тобы осы форматта білім беріп жатқан қаламыздағы бірқатар мектептерде болып оқу барысын көріп қайтты. Қаламызда жазғы мектептер жұмыс жасауда. Атап айтқанда 7-ші, 11-ші, 28-ші білім орындарында жазда оқыту жұмыстары жүріп жатыр. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің тапсырмасы бойынша балаларды жазда оқыту пандемия кезінде білім берудегі олқылықтарды қалпына келтіру мақсатында жүзеге асырылуда. Школа это организована для устранения пробелов. Бұл мектеп оқушылардың біліміндегі олқылықты жою үшін ұйымдастырылған. Кез келген ниет білдіруші балалар мектепке келе алады. Біздің мектеп тегін. Оқушылар ата-аналарының қалауы бойынша немесе заңды өкілдерінің өтініші бойынша қабылданады. Мектептегі барлық сабақтар алдын ала дайындалған жоспарлар бойынша өтеді. Жазғы мектептерде балаларға білім берумен қатар оларды түрлі спорттық ойындарға баулуда қарастырылған, сондай-ақ балалардың танымдық қасиеттерін дамыту мақсатындағы ойындар да жүргізіледі. Бұл балаларды оқуға ынталандыруға үлкен септігін тигізеді, дейді ата-аналар. Пайдасы өте үлкен. Осы жылы біз бірінші сыныпты бітірдік. Енді осы жылы бәріміз дистанционно образование болды, өте қиын болды. Со 26 майдан бастап біз летний мектепті баратын болдық. Өте жақсы мұғалімдер, көп жақсы тақырыпты айтып атыр. Мен қызым көңілмен кеп жүр. Балдарымыз осы мектепте оқығанға өте ризамыз. Мұғалімдер оқудағы ақаулықтарын түзетіп, оқылмаған сабақтарын орнын толтыруға тырысады. Айта кетейін, тек қана бастауыш сынып мұғалімдер ғана емес. Қазақ тілі мен ағылшын тілінен беретін сабақты мұғалімдер де балдармен лайықты жұмыс жасап жатыр. Карантин басталғалы парталарын сағынып қалған оқушылардың қуанышында шек жоқ. Жазғы мектепке жаңа қарқынмен келгендер байқалады. Біз бір жыл бойы қашықтықтан оқып жатырмыз. Қашықтықтан оқыған кезде мұғалімдер бізбен жұмыс жасады, көмектесті, бірақ дәстүрлі оқуға үйреніп қалғандықтан қашықтықтан оқыту барлығымызға қиынға түсті. Сол себепті біз көптеген тақырыптарды түсінбедік. Қиын тақырыптарды түсіну үшін біз жазғы мектепке келдік. Мне очень нравится ходить в летнюю школу, потому маған жазғы мектеп ұнайды. Өйткені бізде математика, орыс тілі, әдебиет және басқа көптеген қызықты сабақтар өтеді. Біз мұнда ойнаймыз, түрлі жаттығулар жасаймыз. Бастауыш сыныптардан бөлек жазғы мектепте жоғары сынып оқушылары да білімдерін толықтырып жатыр. Ұстаздар олардың осы кезең аралығында тиісті оқу бағдарламасын меңгеретіндіктеріне сенімді. Білім алушылардың, оның ішінде үлгерімі төмен білім алушылардың білімдегі олқылықтарын қалпына келтіру және білімін толықтыру мақсатында игерілмей қалған оқу мақсаттарын нәтижеге бағыттау барысында жазғы мектеп ұйымдастырып жатыр. Сабақ мақсатына қарай, оқушы қызығушылығына, білім деңгейіне қарай әртүрлі тиімді әдіс-тәсілдерді, интернет ресурстарын нәтижеге бағыттап өткізіледі. Ұстаздар жазғы мектеп оқушылардың сынып бойынша оқу бағдарламаларын меңгеріп қана қоймай, сонымен қатар жазғы демалысты тиімді пайдалануларына өзіндік септігін тигізеді деген ойда. Рүстем Қайратұлы, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысында жер заңнамасын бұзудың 72 дерегі анықталды. Бұл туралы облыстық жердің пайдаланылуы мен қорғалуын бақылау басқармасының басшысы Сейсенғазы Чукаев баспасөз мәслихаты барысында мәлімдеді, деп хабарлайды Қазақпарат. Ағымдағы жылы азаматтардың заңды тұлғалардың құқықтарын бұзу бойынша 140 өтініш қаралған. Жыл басынан бері барлығы 177 өтініш түссе, оның 37-сі қаралуда. 88-іне тексеру жүргізіліп, нәтижесінде жер заңнамасын бұзудың 72 фактісі анықталды. Жалпы сомасы 2 миллионнан астам теңгеге айыппұлдар салынды. Әкімшілік шаралар мен тәртіп бұзушыларға нұсқаулық беруден басқа мемлекеттік бақылау нәтижесінде бұзушылықтар анықталса, пайдаланылмаған жер учаскелеріне қосымша 10 есе көлемінде салық салынады. Басқармалар мен жергілікті атқарушы органдар жіберген нұсқаулар негізінде 2016 жылдан бастап облыстық бюджетке шамамен 67 миллион теңге түсті. 2020-2021 жылдар аралығында орындалмаған нұсқауларға сәйкес басқарма жалпы ауданы 76 гектар 109 жер учаскесін алып қою туралы 86 талап арыз берген. Бүгінгі күні жалпы ауданы 41 гектар болатын 61 жер учаскесі қайтарылды.
Қаламызда маусымның 9 мен 16 аралығында тұрмыс жедел алдын алу шарасы өтті. Ел көлемінде қолға алынған шараның мақсаты отбасында орын алатын қылмыстардың алдын алу. Осы оңары учаскелік полиция инспекторлары отбасы тұрмыстық қатынастар саласында құқық бұзушылықтар жасауға бейім адамдарды анықтап, олармен профилактикалық жұмыстар жүргізуде. Толығырақ келесі бейне материалда. Ішімдік салдарынан мас күйде жасалатын қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу, әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықтардың жолын кесу мақсатында өткен шара барысында полиция қызметкерлері есепте тұрған адамдардың мекен жайларын аралады. Тәртіп сақшыларының мәліметінше ағымдағы жылдың соңғы 5 айында отбасындағы зорлық-зомбылыққа қатысты 10 қылмыстық жағдай тіркелген. Біздің мына қызмет көрсететін аумақта 3 қылмыс тіркелді. Осы арақ ішу салдарынан ол мына екеуі 106 бабымен, біреуі 107 бабымен қылмыстық кодексінің қозғалды. 10 шақты бізде әйел адам бар есепте тұрған. Алкоголик санаты бойынша есепте тұрады. Бүгін ғана мысалы 443-ші бөлімі бойынша міне сотта арқылы өткізіп ерекше сұрау қойдық. Ол дегеніміз соттың шешімі арқылы мына арақ ішуге тыйым салынады. Шайдан бір жылға дейін. Айта кетерлігі нөмірі 11-ші учаскелік полиция пунктінде ішімдікке тәуелді 47 азамат тіркелген. Сауықтыру орындарының көмегімен оның 20-сы бүгінде түзу жолға түсті дейді құқық қорғаушылар. В рамках проведения оперативно-профилактического мероприятия. Жедел алдын алу шаралары барысында полиция басқармасында есепте тұрғандармен рейдтік жұмыстар өткізілуде. Оның барысында алкогольдік ішімдікке салынған адамдарды тексеру жұмыстары жүргізіледі. Республикалық тұрмыс алдын алу шарасы аясында қалада тіркеуде тұрған 504 азамат тіркеліп, 15 адам есепке алынды. Мақпал Маратқызы, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы. Семейде 24 жастағы бойжеткен 4-ші қабаттың терезесінен құлап кеткен. Оқыс оқиға Семей қаласындағы Затаевич көшесінде болған. Құрбысының айтуынша жазатайым оқиға терезелерді жуып жатқан кезде болған. Оқиға орнына дереу келген облыстық төтенше жағдай департаменті жедел құтқару жасағының қызметкерлері зардап шегушіні түсіріп, жедел жәрдем дәрігерлеріне тапсырған. Белгілі болғандай қазір қыздың жағдайы орташа ауыр. Осы ретте департамент мамандары азаматтарға қандай жағдайда да қауіпсіздік шараларын қатаң сақтау қажеттігін ескертеді. Оқиға орнына жедел жеткен құтқару жасағының қызметкерлері дүкеннің шатырына құлаған бойжеткенді арнайы жабдықтың көмегімен түсіріп, медициналық қызметке тапсырды. Ақпарат жинастыру барысында сол үйде 4-ші қабатта тұратын 1996 жылы туған азаматшаның абайсызда құлап кеткені анықталды. Қаламызда өрт сөндіру көліктеріне жол беретін рейд өткізілді. Акцияға өрт сөндіру бөлімінің автокөлігі мен жол патрульдік полициясы қатысты. Арнайы дабылы қосылған өрт сөндіру автокөлігі берілген тапсырма бойынша орталық көшелермен жүріп өтті. Бұл ретте барлық көлік жүргізушілері арнайы автокөлікке жол беруі тиіс. Мұндай шара жүргізушілерді тәртіпке шақырып, олардың төтенше жағдай кезінде жедел көмекке асыққан өрт сөндіру техникасына жол беруіне ықпал етеді. Мамандардың айтуынша, биыл өрт оқиғаларының саны өткен жылмен салыстырғанда біршама төмендеген. 2020 жылдың сәйкес кезеңінде 172 өрт тіркелсе, биыл жыл басынан бері қаламызда түрлі деңгейдегі 135 өрт оқиғасы орын алған. Салдарынан 6 адам мерт болған. Совместная служба 102 был пройден. Шара барысында көлік жүргізушілеріне қатысты ешқандай ескертулер орын алмады. Алдағы уақытта автокөлік жүргізушілерінен өрт сөндіру көліктеріне жол берулерін сұраймыз. Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары полиция қызметкерлерімен бірлесіп шомылуға рұқсат етілмеген жерлердегі тәртіп бұзушылықтарды анықтады. Айта кету керек, суға түсу маусымы басталмай тұрып, құтқарушылар арнайы белгіленбеген демалыс орындарында мас күйінде жүргендер әкімшілік жауапкершілікке тартылатындығын бірнеше рет ескерткен еді. Алайда демалушылардың көбі бұл ақпаратта елемеген көрінеді. Суға шомылу кезеңі басталғанға дейін тұрғындармен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Алайда әлі күнге дейін азаматтардың басым көпшілігі қауіпсіздік шараларын ескермейді. Тіпті су қоймаларының жанында ішімдікке сылқия тойып алып, ағысы қатты суға түседі. Ал енді бірі суға түсуге тыйым салынған белгілерді көре тұра, балаларын өздерімен бірге ертіп келеді, дейді құтқарушылар. Шомылуға рұқсат етілмеген орындарда рейд жүргізілді. Кенді емес материалдар комбинат ауданындағы жағажай ерекше қауіп төндіреді. Бұл осы жерде жасөспірімнің қаза болу жағдайы тіркелді.
Рейд барысында құтқарушылар мен полиция қызметкерлері демалушыларға судағы қауіпсіздік ережелері туралы жадынамалар таратты. Сондай-ақ тынығушыларға судан зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсетуді үйретті. Сотрудниками полиции были привлечены к Полиция қызметкерлері үш адамды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Біздің басты міндетіміз адамдарды құтқару. Жасақ қызметкерлері демалушыларға алғашқы көмек көрсету бойынша іс-қимылдарды да көрсетті. Арнайы манекенде суға батып бара жатқан адамға қалай көмектесу қажеттігін үйренді. Судағы қайғылы оқиғалардың басым көпшілігі демалушылардың жабдықталмаған жерлерде және мас күйінде суға шомылудың салдарынан болады. Сонымен қатар, балалар арасындағы жазатайым оқиғалардың тіркелуіне ата-аналардың балаларын қараусыз қалдыруы себеп болып жатады. Рейдтік шарада біз тыйым салынған жерлерде шағын кемелермен шомылғандарға 364 бап бойынша әкімшілік хаттама толтырдық. Үш адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Өңірде суға шомылу маусымы аяқталғанға дейін су айдындарының жағалауларында тұрақты түрде тексеру жұмыстары жүргізілетін болады, дейді Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары. Бақыт Күлқазес, Аялым Смағолова, Анна Мацыпула. Бүгінге осы жаңалықтарымыздың толық нұсқасын семейтв.кз сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.